Абай Құнанбай. Ғылым, ғылым таппай мақтанба, орын таппай боқтанба, құмарланып шаттанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. Бес нәрседен асық бол, бес нәрседен ғашық бол. Адам болам десеңіз, тілеуіңнің алдында оған қайғы жесеңіз, өсек жесеңіз, өсек, өтірік, мақтаншақ, пеншек, бекер мал шашпа. Бес асыл ілескенсең, жақсылық, жамандық көрсең, нәпіл суытып көңіл тисаңыз, жақсылық көрсең, қибла, оны ойға жисаңыз, ғалым болмай немене, балалықты қисаңыз, болмасаң да ұқсатып бір ғалымды көріңіз. Ондай болмақ қайда деп, ондай болмақ қайда деп айтпа, ғылым сөзіңіз. Сізге ғылым кім берер, жанбай жатып сөнеріңіз. Дүние де өзі, мал да өзі, білгендердің сөзіне махаббатпен ерсеңіз.